Армысыздар қымбатты көрермен, эфирде Ойсарап студия қонағы әлеуметтік кәсіпкер зияткерлік оқу орталығының басшысы Әсел Жылқыбаева бүгін қонағымызда қонақта. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Әсел ханым, енді студиямызда алғаш емессіз. Бұған дейін де келіп кеткен болатынсыз. Жалпы зияткерлік оқу орталығының жұмысымен, жалпы міндет мақсаттарын сол кезде талқылап пысықтап айтқан болатынбыз. Енді бүгінгі жаңалықтармен бөліссеңіз, қандай өзгерістер болып жатыр? Бүгінгі жаңалықтарға көшетін болсақ, зияткер оқу орталығы кішкене концепциясын өзгертті, бағдарын өзгертіп жатыр. Бұрын біз тек қана оқу орталығы балалармен ғана жұмыс жасайтынбыз. Қазіргі бүгінгі таңда енді балалармен қоса ата-аналармен де жұмыс жасайтын болдық. Қазір концепциямыз жаңағы өзгеріп жатыр, бағыт-бағдарымыз өзгеріп жатыр. Енді отбасылық орталық ретінде тіркелдік. Енді жаңа жоспарлап алдымызға қойған мақсаттарымыз өте көп. Балалармен қоса ата-аналармен жұмыс істейміз. Ата-аналар көбінесе оқу орталығына келген кезде балаларын кіргізетте құрбосқа отыратын, 1-2 сағат уақыттар өтетін. Сол үшін біз бірнеше жаңағы курс ұйымдастырып, ата-аналарға қоса үйретіп, содан кейін арғарай жұмыспен қамтуды көздеп отырмыз. Мысалы, бүгінгі таңда біз бухгалтерлік курс ашып жатырмыз, содан кейін логопед-дефектолог курстарын ашып жатырмыз, сонымен қоса тігін курстарын ұйымдастырдық. Енді бірталай елді бүгінге дейін оқытып келдік. Мыңға жоқ консультация бердік аналарға жаңағы кәсібін бастауға, арғарай оны жаңағы реализация дейді ғой, өзінің жаңа ойын, бизнес жоспарын құрып, қалай арғарай бизнесін жаңағы дамытуға болатын жаңа сондай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Жақсы, рахмет. Енді бүгінде сол ата-аналарға жалпы көбінесе енді қыз келіншектер ғой сіздерде, соларға жалпы бизнес жобаны бастап, оларды қалай алып кету керек, дұрыс жолдан бағыттарын түсіндіресіздер, иә? Енді бүгінде өзіңіз енді Атамекен кәсіпкерлік палатасы арқылы көптеген кәсіпкерлер соған жүгініп, кәсіпкерлік палатаға сол арқылы қолдау алып, гранттар ұтып жатады. Енді осы арқылы өзіңіздің жеткен жетістіктеріңізді айтып өтсеңіз. Енді өзімнің жетістігіме келетін болсақ, Атамекен палатасының қасынан іскер әйелдер кеңесі құрылды. Бір жылдай аса уақыт жұмыс істеп келе жатыр. Негізі басында да алдыңғы жылдарда істеген, енді біз Алматы облысы бөлінгеннен кейін бөлек организация ретінде шықтық. Бүгінгі таңда енді бір жылдан аса уақыт жұмыс істеп келе жатырмыз, бірталай жұмыстар атқарылды, үлкен-үлкен алға қойған мақсаттарымыз бар. Кеше негізі 400 МРП аясында гранттар, мемлекеттік гранттар комиссиясының отырысы болды. Оған біздің ауданымыздан 211 заявка түсті. 211 заявка түсті. Комиссия 2 күн жұмыс жасады. Қыз келіншектермен қатар ер адамдар да қатысып жатыр гранттарға. Осы грантқа тапсырыс берер алдында 12 модуль сабақтан өту керек. Бизнесті қалай бастау керек, неден бастау керек, оны ары қарай қалай дамыту керек екен, өзінің арнайы бағдарламасы бар, видео сабақтары бар. Солардың барлығымен танысып, әр модуль біткен сайын тест тапсырады. Содан кейін қорытынды тесттен өткеннен кейін бизнес планын жүктейді. Бірақ бүгінгі таңда енді ауылдың адамдары болғаннан кейін көбінесе компьютермен жұмыс істей алмай қалатын уақыттары болады. Сол үшін зияткер оқу орталығында біз бір кабинетті бөліп қойдық. Арнайы кітапханамыз бар ішінде, арнайы жаңағы құрал жабдықтары бар, интерактивті тақтамыз бар. Сол жерден жаңа кәсіпкер атанам деген жаңағы ұл қыздарды, жаңағы келіншектерді әкеліп таныстырамыз, оқытамыз, жаңа бизнес бастау, еңбек кезет жаңа сайтына қалай кіру керек екен, қалай тіркелу керек екен, ЭЦП кілттерін қалай ашу керек екен. Сол ары қарай бағдарламамен толығымен оқытып, түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Содан кейін ал бизнес планды қалай жазу керек екен, оны қалай жүктеу керек екен, оның арнайы есептері болады, себебі мемлекеттің ақшасы болғаннан кейін оны да сұрау болады, иә? Сол үшін жаңа қыз келін
келіншектерге, ер адамдарға арғырай кәсіпті қалай бастау керек екен, налогтарды қалай уақытылы төлеу керек екен, соның барлығын таныстыру жұмыстарын жүргіземіз. Содан кейін ол кісілер грантқа барады, енді 211 адам қатысып, екі поток болды осы жылы, биыл 35 грант бөлінді. Бірінші потокта 19 грант ойнатылды, кешегі уақытта 18 грант ойнатылды. Енді грант саны кішкене аздау, заявкалар өте көп, себебі категория сусын дейміз ғой, әлеуметтік осал топтар өкінішке орай көбейіп келе жатыр елімізде. Сондықтан грантқа қатысушылар өте көп, сұраныс өте көп. Сол үшін енді мемлекет тарапынан кішкене қолдау болып, гранттар саны көбейеді деген ойдамыз. Кешегі грантта енді жақсы-жақсы проекттер болды, халық оған енді кәсіп бастауға, кәсіп ашуға, заманауи кәсіп ашуға негізі дайын, өте қызық проекттер бар. Бірінші күннен бастап табысқа шығатын проекттер де бар екеніне көзіміз жетті. Сол үшін енді мемлекеттен осындай қолдау көбірек болса деген ойдамыз. Жақсы, енді Әсел Амангелдіқызы, көптеген бизнес жобалар келіп түсті дедіңіз ғой, енді арасындағы бір ерекше деп атап өтетін қандай жобалар ұсынылды? Мысалы, есте қалатындай жаңағы тіс протездеу орталығын ашам деген бір кісі келді. Содан кейін жаңа проекттердің бірі ол инвалидный коляска дейді ғой, инвалидный коляска жолға шыққан кезде кішкене бейімделу керек ол. Мына біздің жолдарымыз енді кішкене дұрыс емес деу, иә. Сол үшін жаңағы коляскамен жүретін адамдарға арнайы құрылғылар бар екен. Арнайы руль ретінде орнатылады екен, коляскаға бекітіледі. Оны ары қарай жаңағы жолда ыңғайлы жүру үшін жаңағы скорость дейміз ғой, кішкене жылдамдығы көбейеді, иә. 20 км жылдамдыққа дейін қозғалады екен ана коляска. Сондай өзі инвалид кісі жаңағы сондай проектпен келді. Ол енді қолдау алып жатыр сондай проекттер. Енді қыз келіншектерге келетін болсақ, тігін курс жаңа тігіншілер өте көп. Енді тігіншілердің стандартный тігінші емес, қазір уже заманауи нақышта форма тігеді, заманауи нақышта жаңағы қыз жасауын жасайды, әртүрлі той бастар, жаңа қазақтардың тойы көп қой, қазақтың той бітпесін дейміз ғой, иә. Основной бір басты девиз ретінде қолданып келе жатқан келіншектер бар. Сондай бизнестер енді өте көп, сондай ойлармен өте көп келді. Содан кейін проекттердің жартысынан көбі енді көбінесе производство дейміз ғой, тағам шығару, үйден тағам шығару, жаңағы кішігірім мини цехтер ашу. Енді оларға кішкене түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Себебі ондай үйден тамақ жасайтын адамдарға негізі сізден рұқсат берілмейді. Сол үшін арнайы цех ашу керек екені ескерілді. Мысалы, 4 однотипный продукт дейміз ғой, бір келкі продукт шығаратындарға бірігуін рекомендация, жаңа кеңес бердік, бірігулеріне кеңес бердік. Қазір бізде СПК Қонаев деген организациямыз бар ғой, иә, қолдау өте көп, жаңа кәсіпкерлерге қолдау беріледі. Соларға жаңа жүгініп, кооператив ретінде тіркеліп, ары қарай жаңа кішігірім гранттарға, кредиттерге тапсырыс берулеріне болатынын ескерттік. Жақсы, енді осы мемлекеттік грантқа қатысу үшін қай санаттағы адамдар болу керек? Жалпы негізгі критерийлер қандай? Негізі 9 осал тобымыз бар. Олар енді инвалидтер, инвалид бала асыраушылар болса, содан кейін көп балалы аналар, жалғыз басты аналар, жартылай жетім аналар болса, содан кейін балалар үйінде тәрбиеленіп шыққан балаларымыз болса, иә, 29 жасқа дейін. Содан кейін жаңағы наркореабилитациядан өткен кісілер болса, олардың құжаттары, егер қолдарында құжаттары болса, олар да осындай гранттарға қатыса алады. Содан кейін бұрын 29-35 жасқа дейінгі жастар қатыса алатын, биыл ол жаңағы 16 тастағаннан кейін кішкене
көбірек жаңа көп балалылар көбірек келетін болды. Содан кейін жаңа мүгедектігі бар адамдар көп жаңа грантқа қатысатын мүмкіндіктері көбірек болды. Жақсы, енді грант соммасына тоқталып өтейікші. Грант соммасы МРП-ға байланысты. Биыл 400 МРП-ні құрайды. Ол жобамен 1,5 миллионның шамасында. Енді 1,5 миллионмен ақ кәсіп бастауға болатынына кеше бірталай адам көз жеткізді. Бәрекелді, тамаша. Енді көрерменнің арасында өз кәсібімді бастайым деген азаматтар бар шығар, деген соларға берер кеңесіңіз бар ма? Қазір бүгінгі таңда енді кәсіп бастауға барлық мүмкіндіктер бар деп ойлаймын. Атамекен палатасынан қолдау өте көп қолдау көрсетіледі. Мысалы, бизнес план жазу, қалай жазу керек екен, оған жаңағы басқа біреуге көптеген бәленбай мың ақша төлемей-ақ Атамекен кәсіпкерлер палатасына келсе, тегін көмек береміз. Қалай жаңағы дұрыс бизнес бастауын, жолдарын сілтеп, қай жерге жүгіну керек екен, қандай заявка тапсыру керек екен, қай жерге тапсыру керек екен түсіндіреміз. Негізі мемлекеттен қазір қолдау өте көп, соны пайдалануға болады. Иә, кеңес беремін. Қазір жаңағы әлеуметтік кәсіпкерлікпен айналысатын кәсіпкерлер өте көп. Жаңағы ауданымызда, облысымызда жаңағы мемлекет тарапынан шешілмей жатқан сұрақтарымыз өте көп. Соған кәсіпкер ретінде көмек берем деушілерге қолдау бар. Қазір 5 миллиондық гранттар да соған жаңағы бұрылып келе жатыр. Содан кейін налоговый преференция дейміз ғой. Налогтардың пайызы төмендетіледі, егер әлеуметтік кәсіпкерлікпен айналысатын болса. Содан кейін бізде қазір АСОП бағдарламасы, бір ауыл бір өнім, одно село один продукт деп аталады орысша, бір ауыл бір өнім бағдарламасы да іске асырылып келе жатыр. 2-3 жылдан бері, биыл енді бұл облысымызда 22 тамызда өткізіледі. Әр ауданнан мамыр-сәуір айында іріктеу кезеңдері өтті. Сол жерден енді кәсіпкерлер ары-арай облыста бағын сынайды. Жаңағы Атамекен кәсіпкерлер палатасында тіркелген базада бар жаңа кәсіпкерлер ары-қарай 5 миллиондық грантқа тапсырыс өтінім бере алады. Жақсы, бұл қайтарымсыз гранттар, иә? Бұл қайтарымсыз гранттар, иә. Жақсы, Әсел ханым, енді әлеуметтік кәсіп деп жатырмыз ғой, ол жалпы стандарттарға да әлеуметтік кәсіп қандай болу керек, сол жайлы толығырақ айтып берсеңіз. Әлеуметтік кәсіпкерлер дегеніміз енді өзінің оның 4 категориясы болады. Бірінші категориясы ол жаңағы 9 осал топқа жататын кісілерді жұмыспен қамтыса кәсіпкер, онда әлеуметтік кәсіпкердің бірінші категориясына жатады. Екінші категория ол әлеуметтік осал топ шығаратын бұйымдарды ары қарай сатуға көмектесетін болса, реализациямен көмектесетін болса, ол онда екінші категория жаңағы әлеуметтік кәсіпкерлікке жатады. Үшінші топ ол көбінесе жаңағы медико-реабилитациялық дейміз ғой, реабилитациядан өтетін оқу орталықтары, жаңағы шағын жаңағы лагерлер болады, содан кейін медикалық орталықтар болады, логопед, дефектологтар мысалы жеке-жеке кабинеттері болса, олар да әлеуметтік кәсіпкерлікке үшінші категория бойынша құжаттарын тапсыра алады. Ал төртінші топ, ол енді осы 9 осал топқа жататын кісілерге білім берсе, жаңағы балабақшалар болуы мүмкін, жаңағы лагерь, содан кейін оқу, шағын оқу орталықтары, частный мектептер дейміз ғой, жекеменшік мектептер де кіреді. Осындай іспен айналысатын кәсіпкерлер болса, олар әлеуметтік кәсіпкерлер реестріне тіркеле алады. Әлеуметтік кәсіпкерлер реестріне құжаттар жылына 4 рет қабылданады. Мына жақын арада 1 қыркүйектен 10 қыркүйекке дейін құжаттар тапсыруларына болады. Жақсы, енді іскер әйелдер кеңесі жайына тоқталып өтсек, жалпы кеңесте қанша адам бар, қанша адам жұмыс істейсіздер? Облыста әр облыс жаңа облыста өзінің председательдары бар, әр ауданның председательдары бар. 10 председателіміз бар. Содан кейін әр ауданда 10-10 келіншектен осындай жаңа әскер әйелдер кеңесінде жұмыстарын атқарып жатыр.
алға қойған мақсаттар өте көп. Биылғы таңда біздің жақындағана есеп, бір жылдық есебімізді бердік. Сонда жаңағы СММ, мобилография, содан кейін бухгалтерлік курстар, содан кейін ИП-мен жұмыс жасау курстарын ұйымдастырдық. Қыз-келіншектерге өте пайдалы курстар деп есептеймін. Себебі бүгінгі таңда бұлар актуальны тема дейміз ғой. Өте пайдалы, көп мәлімет алды. Содан кейін өздерінің кәсіптеріне де пайдаланатын болды. Енді мыңға жуық қыз-келіншектермен жұмыс жасадық Алматы облысы бойынша. Сол үлкен жетістіктеріміздің бірі деп есептеймін. Жақсы, енді әр қыз-келіншекке жалпы азаматтарға осындай дәріс беру үшін маман керек, ә? Ол маманды қай жақтан аласыздар? Қазіргі таңда жастар өте көп. Жаңағы жұмыс үшін, жалақы үшін ғана жұмыс істеп жүрген жастар аз. Енді өздерінің қалай айтса болады, призвание дейді ғой, өздерінің призваниялары болады. Осылай ары қарай дамысам осы қыз-келіншектермен бірге. Сондай жастарымыз қазір бүгінгі таңда өте көп. Білімдерімен тегін ақ бөлісе алатын жастарымыз бар. Соларды көбінесе жұмысқа тартамыз волонтерлетінде. Сонан кейін үлкен апа аталарымыз бар, жаңағы өздерінің білімдерімен бөлісетін. Енді кішігірім бұл көбінесе қалай айтса болады, жаңағы қоғамдық жұмыс дейміз ғой, қоғамдық жұмыс, ол неоплачиваемая работа дейді ғой. Былай айтқанда еріктілердің жұмысы. Иә. Сол үшін енді сондай қоғамдық жұмысқа біз волонтер, еріктілерді тартамыз. Жаңағы ары қарай енді кәсіпкер наставничество алатын болса, ары қарай қосымша тереңдетіп оқитын болса, онда арнайы курстар шығарып жатырмыз. Курстарымызда тиімді бағада 10 мың теңгеден басталады. 10 мың теңге, 15 мың теңгенің аралығында. Сол үшін өте тиімді курстар деп есептейміз. Жаңағы жабдықталған кабинеттеріміз бар арнайы, әр аудан бөлігінде, әр ауданда. Жақын арада жаңа Қаскеленде, Іле ауданында әйелдерге арналған коворкингтер ашылды. Кішігірім коворкинг енді, бірақ ол жерде жаңағы интернеті бар, арнайы кітапханасы бар. Содан кейін нетворкинг дейміз ғой, қазіргі заманда өте пайдалы. Жаңа бір кәсіптің как одно из направлений, да? Ол жерде өзінің жаңағы білімдерімен танысады, содан кейін тәжірибе алмасу. Тәжірибе алмасады, иә. Сондай бір нетворкинг кештерін ұйымдастырамыз, кішігірім семинарлар ұйымдастырамыз жаңағы коворкингтің ішінде. Сол үшін осындай жаңағы шағын орталықтар облысымызда көбірек ашылса деген ойдамыз. Арнайы жаңағы кәсіппен айналысқысы келетін кәсіпкерлер, қыз-келіншектер болса, онда құлақтарына алтын сырға. Бәрекелді, тамаша. Енді Әсел ханым, жалпы үлкен кәсіппен айналысып жүрген азаматтарымыз бар. Енді солармен тәжірибе алмасу бойынша осы мен кәсіп бастасам деген, болмаса осы көздерін ашып берсе, көмектесе деген үлкен кәсіпкерлерден қолдау білді сұрап жатқан азаматтарға, сол кәсіпкерлермен жұмыс істейсіздер ме? Оларға айтып, осындай кісілеріміз бар еді, бір қолдау көрсетсеңіздер, болмаса бір бағыт-бағдар, бір жаңағындай бір дәріс өткізсеңіздер деген, бола ма ондай? Негізі болады. Тәжірибе алмасу бізде қазір өте көп. Агротурлар ұйымдастырылып жатады. Жақын арада біз жаңағы пчелиный бал жаңа фермасына бардық. Ол жерден де бірталай кәсіпкеріміз қызығушылық танытты. Содан кейін бізде Алматы облысында балық фермасы деген ашылып жатыр, балық мектебі деген ашылып жатыр. Ол да бір үлкен бір жетістік деп есептейміз. Кәсіпкерлер өз білімдерімен тегін бөліседі. Содан кейін ары қарай жаңа кәсібін бастауға жол сілтеп, көмектерін көрсетіп жатыр. Негізінде бүгінде әр салада бір бағыт болады, ә, Әсел ханым? Жалпы әлеуметтік кәсіп болады, өзінің жеке жаңағындай жеміс-жидек сататын деп әркім өз бағыты бойынша ашқысы келеді. Бүгінде Алматы облысының осы кәсіп бастаймын деушілері қай кәсіпке жақын болып жатыр? Әлеуметтік кәсіп дейміз жаңағындай, әр санатқа бөлдік қой, сол бойынша. Көбінесе енді қазір Атамекен палатасында бізде жаңағы отраслевой совет деген бар. Ол әр кәсіп
те айналысып жатқандарды тоғыз бағытқа бөлді. Мысалы, кәсіпкерлердің сұрақтары болса, Атамекен палатасына келіп, тегін кеңес алуларына болады. Содан кейін жаңағы тур ретінде фермаларына, жаңағы оқу орталықтарына барып қатысып, тәжірибе алмасуларына болады. Жақсы, рахмет. Енді Әсел ханым, өзіңіздің жеке кәсібіңіз жайлы сөз қозғап кетейікші. Бүгінде жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Бүгінге енді бірнеше бағыт ашылды бізде. Қосымша жаңағы лазермен жұмыс істейтін лазерлік станогымыз ашылды. Содан кейін жаңағы типография, футболкаларға, әртүрлі заттарға жаңа принт жасау қазір тренд болып жатыр. Жазып, иә. Сондай бір трендовый бизнес ретінде жастарымыз үшін сондай бір кәсіп көзін аштық. Сол оқу орталығымыз енді жай оқу орталығы емес, үлкен бір отбасылық клубқа айналып жатыр. Ол жерде бірнеше кәсіп түрі бар. Қазіргі таңда біз үлкен бір бағдарлама дайындап жатырмыз. Ол бариста дейді ғой, бүгінгі таңда кофейнялар өте көп, бірақ білікті мамандар аз. Сол үшін бариста мектебін ашуды жоспарлап отырмыз. Егер сол жаңағы балаларымызға, жастарымызға бір талпыныс ретінде жаңа бір оқу бағдарламамызды дайындап жатырмыз. Былайша айтқанда, сол жерде бариста оқуын оқып, өзінің бір кейін жеке кәсібін ашып алса да болады ғой. Жақсы, енді Әсел ханым, енді бүгінде қанша адам жұмыс істеп жатырсыздар, қанша адамды жұмыспен қамтып отырсыздар? Менде негізі 5 организация бар. 5 организацияда кем дегенде 60 адам жұмыс жасайды. 60 адамды жұмыспен қамтып отырмыз. Керемет. Енді оның ішінде де осал топтағы азаматтарымыз да бар ғой, иә? Иә, көп балалы аналарымыз бар, содан кейін жаңа мүгедектігі бар, екі кісіміз бар. Кеше грантқа келіп қатысқан бір қыз болды, өзі ДЦП-мен ауырады екен. Оған енді кішкене қолдау көрсету ретінде өзімнің орталығымның бір бөлігінен кабинет берейін деп жатырмын. Массажбен айналысады екен, детский массажбен, жаңа балаларға массаж жасайды, өзінің білімі бар. Сол жаңа қызбен жұмыс жасауға дайындалып жатырмыз. Мемлекет тарапынан сізге де қолдау көрсетіледі ме? Жалпы көп бала аналарды қамтып отырсыз, осал топтағы азаматтарымыз да бар, иә? Сол бойынша жалпы қолдау көрсетіле ме? Мансап орталығымен тығыз жұмыс жасаймыз. Қазір бүгінгі таңда енді кәсіпкерлерге қолдау өте көп деп айтып кеттім ғой бағана. Сол бір қолдаудың реті жаңа жұмысшыларымызға жалақысын бір әртүрлі пайызбен жалақыларын төлеп отырады мемлекет. Бүгінгі енді орташа есеппен есептеген кезде айлық 100-120 мың теңге көлемінде кәсіпкерлер үшін үлкен бір қолдау ретінде пайдалануға болады. Себебі, мысалы, жылына бір жыл бойы мемлекет жастарға, мысалы, 103 мың, 250 мың теңгеден айлық төлеп отырады. Ол өте бір жақсы қолдау деп есептеймін. Мысалы, кем дегенде екі адамды жұмысқа қабылдаса, 200 мың зарплата ай сайын экономия деген сөз ғой. Сол бір үлкен бір қолдау, оны пайдалану керек. Еңбек KZ деген сайтымыз бар, сол жерден заявка тастап, жаңағы өзінің жұмысшыларын міндетті түрде тіркеу керек, ай сайын табель тапсыру керек, ол жұмысшыларды белгілеп отыру керек. Сол айдың соңында жалақыларын карточкаларына түсіріп жатады Мансап орталығы. Әсел ханым, арнайы уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Істеп жатқан жұмыстарыңыз тек оңынан болсын дегіміз келеді. Рахмет сіздерге. Қымбатты көрермен, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше.